кәсіпкердің және де кәсіпорындардың жұмысына да бір өзгеріс қажет, яғни заман ағымына сай болуы тиіс. Бұл тұста халықаралық деңгейдегі іскерлік байланыс орнатудың маңызы аса зор. Енді осы ретте мемлекет тарапынан ұйымдастырылған бірнеше бағдарламалар мен жобалар бар. Оған бүгін біз кеңінен тоқталамыз. Ол үшін эфирімізде келген қонақтармен таныс болайық. Ең әуелі Асқар Ұлықбекұлы, экспортты ілгерілету департаментінің сарапшысы, қош келдіңіз. Және де бізбен Skype арқылы қазір тікелей байланыста Жаслан Тұрлыбеков, кәсіпкер. Қайырлы күн, Жаслан мырза. Саламатсыз ба? Иә, жақсы, естіп тұрмыз сізді, көріп тұрмыз. Астанадан жалынды сәлем сізге. Сонымен Жаслан мырза, және де бізге келген қадірменді қонағымыз, осы тақырыпты барынша қарапайым, яғни көрермендерімізге түсінікті тілмен жеткізуге тырысайық. Әсіресе енді кәсіпкерлер қауымына бұл тақырып арналғандықтан қай жерге өтінім тастауға болады, жалпы бұл бағдарламаларға қалай қатысамыз деген сұрақ. Бірақ ең әуелі әңгімемізді жалпы халықаралық деңгейде дәл осындай іскерлік байланыс орнатудың маңыздылығы жайында сөз етейікші. Осыған қатысты өз пікіріңізді білдірсеңіз. Халықаралық деңгейде біздің экспорттаушылар өте үлкен іс-шараларда, әсіресе көрмелерде қатысады. Мысалға өздеріңіз білетіндей, Қытайдың China Import Exhibition деген бар. Ол жыл сайын Қытай өзінің импорттық көрмесін өткізеді. Ол жерде бүкіл әлемнен экспорттаушылар жиналады және Қытай нарығын игеруге келген кәсіпорындар, кәсіпкерлер барлығы сол жерде жиналады. Және біздің ең басты мақсатымыз осы отандық экспорттаушылардың тек қана елдің ішінде емес, елдің сыртында да өздерінің ойып тұрып, өздерінің нарығын, өздерінің тұтынушыларын табуы. Ол біздің басты мақсатымыз. Сондықтан да халықаралық іскерлік көрмелерде біз жиі қатысамыз. Және біздің министрлік өте көптеген қаржылық емес қолдау шараларын көрсетеді. Осылардың бірі ол сауда-экономикалық миссиялар. Біздің алып көршілеріміз бар. Оңтүстікте және шығысымызда Қытай бар. Мысалға, біз өзімізбен бірге жүздеген экспорттаушыларды сауда-экономикалық миссиялармен өзімізбен бірге ертіп алып барамыз. Неге? Өйткені жаңа өзім айтып өткендей, біздің экспорттаушылар елдің сыртынан да нарықтар тауып жатса, ол біздің жеңісіміз. Өйткені білесіздер, біздің экономиканың арт тараптануы ол өте маңызды. Иә, енді біз бірге ертіп алып жүреміз дедіңіздер сауда миссияларына. Бұл аталған кәсіпкерлердің легіне кіру үшін, болмаса осы аталған сауда миссияларына қатысу үшін қалай өтінім тастайды, қалай бұл құрамға кіруі тиіс, қалай таңдалады? Иә, өте дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Осы кезде мен айтып отқым келеді, біздің министрліктің қол астында Қазтрейд деген ұйым бар. Сол жерде еліміздің үлкен-үлкен экспорттаушылары және ірі кіші экспорттаушылары сол жерде жиналып өздерінің өтінімдерін береді. Біз өйткені жыл бойы осы қай айда қай жерге баратынымызды біз жариялап отырамыз. Және Қазтрейд сауда ұйымы ол жаңағы өтінімдерді қабылдайды. Түсінікті. Бұл жерде қандай да бір критерийлермен бағалана ма? Нақты критерийлердің басты бірі ол экспорттаушының өндірген тауары бәсекеге қабілетті болу керек. Және ол шетелге барғанда өзінің тауарын өткізе алатындай жағдайда болу керек. Оның бәрі тексеріледі, қабылданады, зерттеледі, соған байланысты іріктеліп алынады. Сыртқа шыққаннан кейін қандай процестерін жүзеге асады? Кәсіпкерлерге енді толымды ақпарат берейік барынша. Біздің өзіміздің күнтізбеміз бар, осы жыл бойы қай елдерге баратынымызды және қай уақытта. Сол кезде жаңа өзім айтып өткендей, Қазтрейд өтінімдер қабылдай бастайды, зерттеледі. Жаңағы өнеркәсіптің жаңағы қуаттылығы, өнімнің сапасы, жаңағы халықаралық стандарттарға қаншалықты сайлығы және бәсекеге төтеп бере ала ма, соның бәрі есептеліп, пысықталып, біз өзімізбен бірге алып барамыз. Бұл министрліктің көрсетіп отырған қаржылық емес қолдау шараларының бірі. Қаржылық демек шараларда қарастырылған ба сонда? Иә, біздің министрлік осы шикізаттық емес экспортты ілгерілетуде ең басты жауапты орган деп айтсақ та болады. Соның бірі бізде қаржылық
қолдау шаралары бар және қаржылық емес қолдау шаралары бар. Қаржылық емес қолдау шаралары жаңағы көрмелер, халықаралық іскерлік форумдар, сауда-экономикалық миссиялар, тағы да басқалары. Ал қаржылық қолдау шаралары біз еліміздің осы сауда және интеграция министрлігінің қаржылық қолдау шаралары бар. Оған қалай қатыса алады? Бізде өздеріңіз білесіздер, еліміз өте ашық. Бізде тізім бар. Қандай тауарлар бойынша және жаңағы жасалып өндіру қиындылығына бойынша нелер бар. Өздерінің санаттар бар. Соған байланысты біздің экспорттаушылар өздерінің жаңағы өтінімдерін тағы да сол Кастрейт ұйымына бере алады және Кастрейт ұйымы жаңағы экспорттаған өнімнің барлық тауар жаңағы сертификат, жаңағы есеп фактураларын және инвойстарын осы шетелге шығарған бүкіл тауарларын қарап, олар зерттеп-зерделеп сосын қаржылық көмек көрсетеді. Қаржылық көмек жаңағы өзім айтып өткендей, мысалға тауарлар бар, олар экспортталған өнімнің 30%, 50% және 80%-на дейін өздерінің шығындарын бір бөлігін біз өтеп береміз. Түсінікті. Енді осы ретте біздің бағдарламаның форматы бойынша нақты бізден осы аталған мысалы көмектердің бірін қолданып жатқан кәсіпкерлерді біз байланысқа қосамыз. Ол үшін Жаслан Әбдірашидұлы бізбен бірге байланысты. Тағы да қайырлы күн дейміз. Білуімше, Жаслан мырза, өзіңіз 2023 жылы Жапонияға барып, яғни сол жақтағы кәсіпкерлермен тәжірибе алмасқан екенсіз. Қазіргі таңда енді жалпы қандай кәсіппен айналысып жатырсыз? Одан кейін нақты осы сапар бойынша айтып берсеңіз. Қайырлы күн, әріптестер. Мен өзім Қызылорда облысынан боламын. Абай Дәулет мекемесі. Жалпы біз мекеме күрішпен, егін егумен, мал шаруашылығымен айналысамыз. 2023 жылы осы Атамекен облыста филиалы біздің ұлттық кәсіпкерлер ұйымы. Сол жақтан хат келген болатын. Ұсыныс бойынша осы Жапония мемлекетінде Хоккайдо островында осында бағдарлама бар екен, соған бізге ұсыныс келген. Оқуға бір айлық оқу курсы бар, оқуға тапсырыс қабылдаймыз деп. Сол тапсырыс бойынша оқуға мен өзім ұсыныс берген біз мекеменің атынан. Емтихандар тапсырдық, әртүрлі жаңағы тесттерден өттік деген сияқты. Содан осы облыстан мен барған болатынмын. Қазақстаннан 12 адам барған болатынбыз. Японияда енді біз ауыл шаруашылық мақсатында әрі қарай тәжірибе алмасу мақсатында әртүрлі сол Жапон мемлекетіндегі әртүрлі егіс алқаптарында басқа да кәсіпкерлерді аралап тәжірибе алмасу мақсатында болып қайттық. Енді Япониядан алған тәжірибеміз, біз шамал қазір тау ет бағытында бройлер деп айтамыз ба? Ол Япониядан келген қазір шағын сол тау ет бағытында фермасымен айналысып жатырмыз. Қазіргі таңда 70-80 тонна өткен жылдың аяғымен қазіргі уақытқа дейін 80 тоннадай ет өндірдік. Түсінікті. Жаслан мырза, демек мына сапарыңыз пайдалы болды деп айтуға негіз бар ғой. Демек келгелі сіз жаңа бизнестің түрін ашып отырсыз, иә? Иә, әрине. Жалпы енді Жапониядағы бизнес жүргізу тәсілдерінен өзіңізге тағы қандай бір тың бұрын соңды жаңағындай дүниені назар қалдыңыз? Енді ең алдымен технология маған қатты ұнады. Біз Ниигата, Жапонияның Ниигата қаласында болғанбыз. Онда Кубота деген үлкен жаңа ауыл шаруашылығы, оның ішінде егін күріш егетін үлкен фирмада, компанияда болдық. Олардың базаларында болдық, егіс алқаптарында болдық. Өте жақсы өзімізге керек нәрселерді қабылдап алдық. Қазір олармен тығыз байланыстамыз. Биылдың өзінде қазір кеше шілде айында олар келіп кеткен болатын. Екортада қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Енді біз барынша сол Жапон мемлекетінің технологиясын өзімізге әкеп ендірсек пе деген ойымыз бар. Енді неге десеңіз, ол жақта технология өте дамып кеткен.
мысалға егін саласында болғанда біз күрішті егіп оны өсіріп өңдеп сататын болсақ, ол жақта да сол шаруамен айналысады екен, бірақ технологиясы өте дамыған мемлекет, дамыған мекеме болғаннан кейін бізге қазір жақсы келіссөздер жүргізіліп жатыр. Алла қаласа енді нәтижесін көреміз. Технологиясы болғанда егіннің қалай егілуі, оның қалай жиналуы, оның жаңағы техникалардың қалай жұмыс жасауы, суды қалай үнемдеу керегі, суды қалай пайдалану керек деген сияқты. Өзіңіз айтып өттіңіз, біздің негізгі миссиямыз экспорттық әлеуетімізді арттыру. Біздің кәсіпкерлер отандық қандай заттарды жаңағыдай экспортқа шығарып жатырмыз? Иә, бұл сауда миссиялардың сол бір осы тұсындағы нәтижелері. Иә, сауда және интеграция министрлігі шикізаттық емес экспортты ілгерілетуде басты рөл ойнайды. Осының негізінде біз өңделген өнімдерді, иә, бізде өткен салаларға бөлсек, жаңағы ауыл шаруашылығы өнімдері бар, жаңағы өзім айтып өткендей өндіруі технологиялық өндірілуі қиын тауарлар бар, жеңіл тауарлар бар, сол сияқты. Одан кейін химия өнеркәсібі бар. Иә, бірінші бастапқы өңдеуден өткен, екінші өңдеуден өткен және терең өңдеуден өткен тауарлар бар. Тағы да IT қызметтер бар біздің шетелге сатылатын. Бұл және біздің маңыз беріп отырған жаңа бір үлкен салалардың бір деп айтуға болады. Өйткені IT қызметтер, өздеріңіз білесіздер, ол өндірілуі қиын емес, иә, оған жаңағы компьютер болса болды, жаңағы арнайы білім болса, арнайы біліктілік, иә, адам біліп жаңағы өзінің IT қызметтерін сатып жатса, иә, ол тағы да біздің үлкен мақсат. Біз енді сауда миссияларынан көретініміз, көбіне соңғы уақытта біз Қытаймен сонда қоян-қолтық жұмыс істеп жатырмыз. Осы бағыт төңірегінде пікіріңізбен бөлсеңіз. Қытайдың үлкен алпауыт нарық екені ол бәріне белгілі. Біздің шығыстағы үлкен көршіміз болғаны бізге өте қолайлы деп айтуға болады. Неге? Өйткені Қытайдың үлкен нарығында біз ойып тұрып өзіміздің орнымызды тапқымыз келеді. Қытай нарығы, білесіздер, Қытай үлкен экспорттаушы ел және импорттаушы ел. Өйткені Қытай жаңағы көп нәрсе өндіргенмен және көп нәрсені импорттайды. Соның ішінде сапасы жоғары азық-түлік өнімдері. Біз осы көршілігімізді пайдалана отырып Қытайдың нарығын игергіміз келеді. Әсіресе біз қазір аймақтандыру қағидасы бойынша жұмыс істеп отырмыз. Өйткені Қытайдың үлкен-үлкен провинциялары бар. Осы егер атап айтсақ, осы Қытайдың батысындағы үлкен провинцияның бірі Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданы. Өткен жылы мен салыстырғанда біздің осы провинциямен, осы ауданмен сауда саттығымыз 50%-ға өскен. Тағы да бір Қытайдың үлкен провинциялары Сычуань, Цзянсу деген үлкен провинциялар бар. Біз олармен сауда саттығымызды 20-30%-ға арттырып отырмыз. Өйткені Қытай нарығында біздің қазақстандық тауарлар өте танымал болып келе жатыр. Неге? Өйткені сапасы өте жоғары. Әсіресе біздің ауыл шаруашылығы өнімдері. Мысалы, қарапайым кәсіпкерді алатын болсақ, экспортқа шығарам деген ниеті болса, бұл механизм қалай жүзеге асады? Бұл механизм былай жүзеге асады. Біздің жаңағы сауда және интеграция министрлігінің қол астындағы Кастрейт ұйымында Кастрейт академиясы бар. Ол жерде жаңағы қалай экспорттайым, не істесем тауарым өтеді, не істемесем тауарым өтпей қалады деген кәсіпкерлер өтінімдер беріп жатса, Кастрейт көмек көрсетеді. Біздің сол жаңағы академияда қалай экспорттау керек екенін қандай үйретеміз. Толық оған қатысты білім ұсынасыздар. Жасұлан мырзаны курстар бар деп айтуға болады. Жасұлан мырза, сіз негізі тауарыңызды экспорттайсыз ба сыртқа? Иә, әрине біз күрішті экспорттап жатырмыз қазір. Өзіміздің егіп өсірген оны өңдейміз. Біздің енді әңгімемізден байқаған шығарсыз, бізде жаңағыдай экспорт бойынша маман. Бәлкім сіздің бір ұсынысыңыз, не болмаса сұрағыңыз бар шығар, осы сәтті пайдаланып қойсақ болады. Бізде жалпы жай жұмыстар жүріп жатыр қазір. Мұнда көрші мемлекеттер бар, жаңағы Өзбекстан, Тәжікстан, Ресей мемлекеті деген сияқты. Сол жаққа өзіміздің жаңағы өңдеп жатқан күрішімізді экспорттап жатырмыз. Экспорт жағынан мәселе жоқ дейсіз? Жоқ, жақсы. Тамаша.
Енді Асқар Мырза, жаңа жоғарыда біз жаңа кәсіпкер ағамыздың Жапонияға барып келгенін білдік. Ол жерде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының енді арнайы бағдарламасы деп айтып өтті. Сіздердің де міне бұл саладағы жалпы ұсынар жобаларыңыз бар. Енді Атамекенді алатын болсақ та, мысалы сіздердің Кастрейт компаниясын алатын болсақ та, одан ол сияқты бірнеше жобалар бар ғой. Жалпы араларыңыздағы мына байланыс жағын айтып өтейікші. Халықаралық іскерлік байланыс бойынша әріптестеріңізбен бірге қоян-қолтық жұмыс істейсіздер ме? Қандай мәселелер бар, бәлкім қандай болашақта кәсіпкерлік ұсынатын ұсыныстар бар? Енді оны сұрап отқан себебім бұл жерде ақпараттандыру мәселесі. Екінің бірі біле бермейді. Кей тұста мысалы Кастрейттің жасап жатқан жұмысын, болмаса жаңа Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының, бірақ әрбіреуінің ұсынар кәсіпкерге құралдары бар. Әрине. Әрине. Біз Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен қоян-қолтық жұмыс істейміз. Өткен жылдың соңынан бері бізде экспорт шикізаттық емес экспортты ілгерілету бойынша жедел штаб жұмыс істейді, және бұл штабтың отырыстары тұрақты түрде өтіп тұрады. Өздеріңіз білесіздер, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы ол осы отандық кәсіпкерлерді қолдап, қорғап жүреді, және осы отандық кәсіпкерлердің жиналып қалған проблемалар болсын, сұрақтар болсын, қандай да бір мәселелер болсын, біздің министрлікке жеткізеді. Және біз жаңаға өзім айтып өткен жедел штабпен бірге осы отандық кәсіпкерлердің мәселелерін шешу үшін қолымыздан келген бәрін істейміз. Осы тұста өзіңізден білгім келеді, жаңадан құрылған экспорттық кредиттік агенттік бар, иә? Экспорттаушыларға қандай қолдау шаралары қарастырылған? Өте дұрыс сұрақ қойып отырсыз. Бұл экспорттық кредиттік, Қазақстанның экспорттық кредиттік агенттігі ол мемлекеттің қаржылық қолдау шараларын көрсетеді. Мысалға бұлай, мен сізге бір кішкентай бір мысал келтірсем, мысалға Қазақстанда өндірілген бір станок болсын, бір құрылғы болсын, мысалға өзбекстандық сатып алушы келіп алды дейік, бірақ оның нақты 100% төлеуге қаржы жоқ, бірақ ол оны несиеге алды деп айтсақ болады. Және жаңағы несиенің жаңағы пайыздық үстемесі жалпақ тілмен айтсақ бір 30% болды десек, жаңағы өзбекстандық тұтынушы егер соны алам, жаңағы осы Қазақстанда жасалған құрылғы болсын, жаңағы станок болсын, соны алам десе, кредит қалса, біз соның кредит несиесінің 1% бір үлкен бөлігін біз субсидиялаймыз. Субсидиялаймыз. Ол мысалға 130 жаңағы тауардың құны 100 000 теңге, бірақ және бұл жалпақ бір мысал ғой, бір кішкентай бір мысал. 100 000 теңге болса, бірақ жаңағы несиенің пайыздық үстемесін қосқанда 130 000, иә, бірақ біз экспорттық кредиттік агентсының мысалға бір 15% субсидиялайды. Жаңағы өзбекстандық сатып алушы 130 000 емес, 115 000 алады. Ол жаңағы қазақстандық тауар болу керек. Яғни осындай бізде жаңадан құрылған экспорттық кредиттік агенттіктің осындай функциясы бар. Тамаша. Жасұлан Мырза, өзіңіз байланыстасыз ба? Біз енді бүгін тақырыпқа қайта оралайық. Біз халықаралық іскерлік байланыстың оң тұсы жайында сөз қозғадық. Сіздің бұл саладағы, яғни атқарған бар білім алғаныңызды естіп жатырмыз. Кәсібіңізді одан сайын кеңейтіп жатқаныңызды айттыңыз. Жалпы бұдан бөлек Жапониядан басқа тағы да бір жаққа бару жоспарыңыз бар ма? Одан кейінгі бетбұрыс қалай? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Мен қазіргі таңда немістермен оқу жалғасын тауып жатыр. Осы 2024 жылдың ақпан айынан қазір қараша айына дейін бір жылдық бізде оқу курсы жүріп жатыр. Ол да тағы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының арқасында, сол ұсынысымен тағы да осындай бізге хат келген. Сол хатқа өзіміздің ұсынысымызды беріп, оған да бөлек емтихан тапсырдық. Жаңа германиялық әріптестерімізбен бірінші келіссөздер жүргіздік, оларға тағы жаңа тест дейді ғой, тесттен өткіздік. Сонымен кеше қазіргі таңда онлайн
форматта өтіп жатыр. Өткен мамыр айының 6 мен 19 аралығында біз Германияда болдық. Екі аптада офлайн оқуды өткіздік. Әріптестерімізбен жүз-жүз кездесіп, танысып, қазіргі таңда күні кеше бізде 1,5 сағат көлемінде онлайн сабақ өтіп жатыр. Нәтижесі жаман емес. Иә, нәтижесі. Қазіргі таңда енді келіссөздер, жаңа немістердің техникаларын алып жатырмыз. Пайдасы кеше класс деген, эстагра деген мекеме бар. Немецке ауыл шаруашылық мақсатында үлкен техникалар, жаңа егін жинайтын комбайндар дейміз, жер жыртатын тракторлар дейміз, әртүрлі жаңадан шыққан техникаларды қазір келіссөздер келісімшарт жасап, қазіргі таңда біз уже құны 100 миллион тұратындай бір техниканы өзімізге алдық. Енді бұл жерде де қазір мемлекеттің көмегі бар. Бұл жерде жаңа Қазагра қаржы арқылы 10 жылға несиеге аламыз, одан кейін жаңа мемлекеттен алатын субсидиямыз бар көмек ретінде. Шаруашылықта жаймен-жаймен дамытып жатырмыз. Тамаша, рахмет. Менің ойымша нақты бүгінгі халықаралық іскерлік байланысты орнату тақырыбының айқын көрінісі осы біздің спикеріміз Жасұлан Әбдірашитұлы. Жапониядан білім алды, бүгін таңда Германияда бұл білімін жалғастырып жатыр. Яғни халықаралық әріптестіктің арқасында кәсібін одан сайын кеңейтіп дамытуда. Ісіңіз берекелі болсын, Жасұлан мырза. Көп рахмет. Рахмет. Я және де экспорттаудың қырсырын және бүгінгі ахуал мен жаңа құралдар жайында кеңінен сөз қозғап, сүбелі сұхбат жүргізген Асқар Ұлықбекұлы, экспортты ілгерілету департаментінің сарапшысы, уақыт тапқаныңызға көп алғыс. Сіздерге шақырғандарыңызға рахмет. Келесі эфирде қауышқанша.